Армысыздар, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар. Сіздермен бірге Дана Сәлімізден бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Қазақстанда бірінші сыныпқа құжаттарды қабылдау мерзімі ұзартылды. Өтінішті тамыздың 20-сына дейін беруге болады. Рұқсат етілмеген жерде шомылып, ажал құшты. Демалыс күні 37 жастағы жерлесіміз суға батып кетті. Президент сынаған көпті алаңдатқан проблеманы бірлесе бір жақты етеміз. Өңірде экологтар, тәртіп сақшылары және еріктілердің қатысуымен тазалық рейді бастау алды. Елімізде коронавирус инфекциясын жұқтырғандардың қатары күн санап артып жатыр. Соңғы мәліметке сүйенсек, өткен тәулікте мемлекетімізде 1069 адам індетке шалдығып, науқастардың жалпы саны 92662-ге жетті. Оның 62511-і жазылып шықса, өкінішке қарай 793-і ажал құшқан. COVID-19 белгілеріне ұқсас пневмония бойынша мәліметке құлақ түріңіздер. Республикада 5181 кісіге өкпенің қабыну диагнозы қойылған. Дерттен 30 адам көз жұмған. Өлкедегі жағдайда мәз емес. Соңғы 24 сағат ішінде солтүстік Қазақстан облысында 55 жерлесіміздің бойынан қауіпті ауру белгілері табылған. Елдегі ахуалға байланысты президент өзінің твиттер желісінде жазба қалдырды. Қасым Жомарт Тоқаев үнде жүздеген еңбеккер мен зейнеткерді, қарттар мен жастарды, атақты тұлғалар мен қарапайым жандарды арамыздан алып кеткен баяндай келе, даңқты палуан қоғам қайраткері Жақсылық Үшкемпіровтің қазасы туралы хабарды зор күйзеліспен қабылдаған мәлімдеді. Барлық отандасымыздың қазасы қабырғаға бататындығын жазды. Мемлекет басшысының сөзінше Қазақстанда қайтыс болғандардың саны әлі де жоғары, сондықтан карантин режимін сақтау жөніндегі шара Денсаулық сақтау министрлігімен барлық медициналық мекемелердің басты міндеті өлім-жітім деңгейін ең төменгі шекке дейін түсіру. Үкімет азаматтардың карантин режимін сақтау жөндегі шараларды күшейтуге міндетті. Онсыз пандемияға қарсы күресте жеңіске жету мүмкін емес. Биыл солтүстік Қазақстан облысында тұлымдары желбіреп, жүректері лүпілдеп, 9000-ға жуық бала мектеп табалдырығын аттайды. Соңғы мәліметке сүйенсек, болашақ шәкірттердің 90% оқу ошақтарына қабылданыпты. Осы орайда қалған ұл-қыздарды тәрбиелеп отырған ата-аналардың құлақтарына алтын сырға. Білім ұяларына өтініш беру уақыты тамыздың 20-сыншы жұлдызына дейін ұзартылды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Кирилл Галкин 6 жаста, қазір балғын әр күнін ойын ойнап, самокат теуіп өткізеді. Ал ағымдағы жылдың 42-інде алғаш рет мектеп табалдырығын аттайды. Яғни бірінші сыныпқа барады. Бұл айтулы датаға кішкентай жерлесіміздің атанасы қызу дайындалып жатыр. Олар әзірлікке шілде айында кірісіпті. Біз 5 бала тәрбиелеп отырған ата-анамыз. Балаларымыздың 3-і мектепте оқиды. Жақында 4-сі 1-ші сыныпқа бармақ. Қазір оны ақырында психологиялық тұрғыда дайындап жатырмыз. Сонымен қатар балабақшада үйренгендерін қайталап жазуды және оқуды үйретудеміз. Ұлымыз тұрғылықты мекен-жайы бойынша Береке ықшам ауданында орналасқан нөмір 26-шы орта мектептің табалдырығын аттайды. Ол үшін Кирилдің ата-анасы қажетті құжаттардың барлығын ертерек жинап, egov.kz электрондық үкімет порталы арқылы өтінім берген. Өтініш мақұлданған. Енді келесі мәселеге тоқталайық. Оқушыға мектеп формасы, оқу құралдары қажет. Болашақ шәкірттің ата-анасы әзірге кеңсе тауарларын алып үлгеріпті. Алдағы уақытта киім-кешек әпермек. Сумма уже обошлась в 20 000. Әзірге 20 000 теңгеден астам ақшаға кеңсе тауарларын алдық. Енді қалған дүниелерді сатып алмақшымыз. Ол үшін біраз қаржы қажет. Мысалы, бір баланы мектепке дайындау үшін 30-40 мыңдай жұмсалады. Осы орайда айта кетейік, ата-аналар бұған дейін мектепке өтінішті ағымдағы жылдың 1-ші сәуірі мен тамыздың 1 аралығында бере алатын. Алайда жақында өзгеріс орын алды. Елдегі карантинге байланысты құжат қабылдау мерзімі ұзартылды. В связи с продлением карантинного режима в жуырда елдегі карантин режимі тағы 2 аптаға ұзартылды. Сол себепті Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі 1-ші сыныпқа құжаттарды қабылдау мерзімін 20-сыншы тамызға дейін ұзартты. Яғни өтініш беріп үлгермеген ата-аналарда тағы 2 аптадай уақыт бар.
Ағымдағы жылы облыс бойынша 9000-ға тарта олғыз тұңғыш рет мектеп табалдырығын аттайды. Бүгінде олардың 90%-ның ата-анасынан өтініш түсіпті. Құжаттардың басым бөлігі электронды түрде тапсырылған екен. Сөз соңында аса маңызды ақпарды баяндай кетейік. Биыл елдегі ахуалға байланысты құжаттар медициналық анықтамасыз қабылданады. Дана Сәлімқызы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Қызылжар ауданында қайғылы жағдай тіркелді. Мұнда 37 жастағы азамат суға батып кетті. Ол алкогольді ішімдік ішіп, рұқсат етілмеген жерде шомылыпты. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаментінде өткен брифинг барысында айтылды. Әріптесім әзірлеген сюжетке назар аударайық. Өткен аптада өңірде өртпен суға қатысты 59 оқыс оқиға орналған. Өкінішке қарай бір жайт қайғылы аяқталды. Тамыздың бірі күні түнгі 11-лер шамасында Қызылжар ауданының Бригадска көліне 37 жастағы ер адам батып кетті. Мұнда жерлесіміз достарымен демалған екен. Куәгерлердің сөзінше ол ішімдік ішіп шомылыпты. Қазір сот медициналық сараптама жүргізілуде. Өңірімізде жалпы жыл басынан бері 8 адам су құрбаны болды. Көз жұмған жандардың барлығы негізгі ережелерді елемеді. Сондықтан тұрғындарды қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырамыз. Шомылу маусымы басталғалы облыста жедел құтқару жасағымен 17 адам құтқарылды. Оның біреуі бала. Алдағы уақытта оқыс оқиғаларды болдырмау мақсатында төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесіп, ауқымды үгіт-насихат жұмысын жүргізіп жатыр. Кезекті өзге тақырыпқа берейік. Тамыздың 2-сі күні Мамлют ауданында өрт фактісі тіркелді. Оттың шығуына 6-8 жас аралығындағы балалар себепші. Кішкентай тұрғындар далада ойнап жүріп, үйіліп тұрған шөпті өрттепті. Қызыл жалын Калугина селосындағы тұрмыстық ғимараттан бастау алып, екі пәтерлі жеке үйге жеткен. От 220 шаршы метрді шарпыды. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Мамандар өртті кешкі сағат 20:15-те толықтай сөндірді. Брифингте Игорь Жуков соңғы уақытта өлкемізде дала өрті жиілеп кеткенін мәлімдеді. Мысалы, өткен аптаның өзінде облысымызда мұндай 11 жағдай орын алыпты. Жанна Бисенова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалды телеарна. Полицейлер тұрғынға ұрланған велосипедін тауып берді. Оқиғаның мән-жайын жіті баяндайық. Шілденің 28-і күні 54 жастағы петропавлдық қос дөңгелекті көлігінің жоқ екенін байқайды. Құны 130 мың теңгені құрайтын жылжымалы мүлік Симашко көшесінде орналасқан үй аулаларының бірінде тұрыпты. Жерлесіміз бірден тәртіп сақшыларына хабарласқан. Мамандар бейне жазбаларды қарау арқылы велосипедтің қолды болғанын анықтайды. Артынша орны құрықтайды. Бөтеннің мүлкіне мас күйіндегі 48 жастағы азамат мініп, тайып тұрыпты. Қылмыскер қолхатпен үйіне жіберілген екен. Ол іс аяқталғанша бақылаудан. Полицейлердің сөзінше мұндай жағдайға тап болмас үшін қос дөңгелекті көлікті қараусыз қалдырмау және дұрыстап құлыптау керек. Қазіргі таңда арнайы базаға тіркелуге де мүмкіндік бар. Онда көрсетілген нөмірлер арқылы ұрланған дүниені жедел арада табуға болады. Ер есімі ел есінде. Тура 30 жыл бұрын жерлесіміз милиция майоры Алексей Щербаков ерлікпен көз жұмды. Батыр полиция жұмысшы кентіндегі маскүнем қылмыскерді ұстамақ болған. Бірақ араққа сылқия тойып алған азамат тәртіп сақшысына бағынбай, оған ұстарамен ұмтылып жеті жерден ауыр дене жарақатын салған. Салдарынан құқық қорғаушы бірнеше күннен кейін жан тапсырды. Бүгінде Алексей Щербаковтың ерлігі баршаға үлгі. Ерлігі үшін облыстық полиция департаментінің музейіне қойылған бұл медальдің иесі Алексей Щербаков мұражайда батыр тәртіп сақшысының өзге наградалары жұмыс планшеті де тұр. Тағы қанға боялған жейдесі мен ұстара да бар. Соңғы екеуі тура 30 жыл бұрын жұмысшы кентінде орын алған қанды оқиғаны баян етеді. Сол кездегі милиция майорына бұрын сотты болған азамат өз әйелі мен көршілерін соққыға жығып жатыр деген хабар келіп түсіпті. Майор Щербаков бірден баспанаға кіріп азаматты сабырға шақырған, бірақ араққа сылқия тойып алған қала тұрғыны оған көнбеген. Керісінше қолына ұстараны алып, тәртіп сақшысына бас салған. Алексей Щербаковтың есімі қылмыскерлерді ұстау барысында қаза тапқан полицейлерге арналған мемориалға жазылған тізім 8 адамнан тұрады. Олардың барлығы ішкі істер саласында еңбек етіп, ерлікпен көз жұмған.
Әкем бірнеше күн түрі болды. Біз ауруханаға барып жүрдік. Мұндай қанамған еліксен барын деп сұрағанда, мен басқаша істе алмас едім, деді. Өзін батыр санаған жоқ. Уайымда маңдар жазылып кетемін деп бізді тыныштандырды. Өте жақсы адам, қамқор әке болып еді. Жұмыстағы проблемаларды үйге келіп баяндамайтын, қызметінде не болып жатқанын біз білмейтін дедік. Бүгінгі күннің тәртіп сақшылары да сөйтеді. Адам өмірін құтқару үшін олар ойланбастан өздерінің кеуделерін оққа тосады. Оған дәлел наурыздағы жағдай. Көктемнің алғашқы айында полиция капитаны Жанат Мұхамеджановқа Мазгүнен Петропавлдық канцелярлық пышақпен дене жарақатын салды. Жалпы жыл басынан бері ішімдікке тойып алған азаматтар 8 мәрте учаскелік инспекторларға шабуыл жасаған. Эльмира Сыдуақасова облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Жуырда солтүстік Қазақстан облысында ең үздік ауылдық округ әкімі анықталды. Жалпы мемлекеттік қызмет істері агенттігі осындай байқауды күллі республика бойынша ұйымдастырыпты. Сайыста атқамнерлердің қатардағы халық үшін ашықтығымен атқарып жатқан жұмысының нәтижелігі. Әзірлеген жобалары сыналған екен. Сонымен конкурстың өңірлік кезеңінде кім топ жарды? Тілшіміз Саят Ермек баяндасын. Қойшының таяғынан, келінің аяғынан, ал әкімнің жұмысынан қай ауыл көркейіп дамып жатса, ең алдымен әкімін мақтаймыз. Ал жолы жаман, суы жоқ болса, не істеп отыр деп даттаймыз. Жер-жердегі атқамнерлердің қайсысы өз міндетін жөнді атқарып жатыр. Қайсысы халыққа жақын. Осына анықтамаққа ел бойынша ең үздік ауылдық округ әкімін деген байқау жарияланды. Конкурстың өңірлік кезеңіне 20 үміткер қатысыпты, олардың жұмыстары келесі критерийлер бойынша сыналған. По соблюдению претендентами этического кодекса. Ең алдымен әкімдердің этикалық кодексті бұзбағандары тексерілді. Кейін онлайн дауыс беру арқылы бұқара әр атқамінердің жұмысын бағаладым. Тағы олардың ауыл халқымен кері байланысу орнатуы, яғни жеке қабылдауларды жиі өткізуі мен азаматтардың проблемаларын шеше білуі назарға алынды. Сондай-ақ әкімдердің әлеуметтік желілердегі белсенділіктері де бақыланды. Үздік әкім атағынан үміттілер эсседе жазған, өздері басқарып отырған ауылдық округті көркейту бойынша жобада әзірлепті. Басқаларынан оза шапқан үздік бестік маусымның 25-ші күні сол жобаларын өңірлік конкурстық комиссияның алдында қорғапты. Нәтижесінде солтүстік Қазақстан облысының ең үздік ауылдық округ әкімі атағы Гүлбаршын Бәтеноваға бұйырды. Ол 2003 жылдан бері, яғни осымен 17 жыл Тайынша ауданына қарасты Зеленогай селолық округын басқарады. Зеленогайском сельском округе проживает 1918 человек. Зеленогай ауылдық округінде 1918 адам тұрады. Соңғы 5 жылда жергілікті халықтың сұрауы бойынша 2 ойын алаңқайы, көше тренажерлары, субұрқақ пен шағын футбол корты тұрғызылды. Іс өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында тындырылды. Биыл ауылішілік жолдарға ағымдағы жөндеу жасауға 35 миллион теңге жұмсалады. 1 миллион 600 мың теңгеге елді мекендерге жарық шамдары орнатылады. Бұл шаруа жалғаса бермек. Қауда округте фитнес залмен мүмкіндігі шектеулі жандарға арнап массаж кабинетін ашу туралы жоба әзірледі. Жұртшылық мұндай нысанды баяғыдан сұрап жүр. Облыстық байқауда топ жарған Гүлбаршын Бәтенова ханым конкурстың республикалық кезеңіне жолдама алып отыр. Ол 42 айына жоспарланған. Қазақстанның түкпір-түкпірінен таңдалған округ әкімдері мұнда да комиссияның алдында өз жұмыстарын қорғайтын болады. Үздік шыққан атқамінерге сол жобасын жүзеге асыру үшін шамамен 5 миллион теңгенің көлемінде грант табысталады. Саят Ермек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Аймақта сыбайлас жемқорлықты болдырмау мәселелері онлайн форматта талқыланды. Республикалық адалдық алаңы жобалық кеңсесінің ұйымдастыруымен өткен шараға өңір жетекшісінің орынбасары Ғани Нығметов пен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаментінің басшысы Ернар Баянғазин қатысты. Жиында өңірдегі ашық әкімдіктер сынға алынды. Бүгінде облыс бойынша олардың саны 9-ды құрайды. Арнайы мониторингілік топ Уәлиханов пен Ақжар аудандарындағы орталықтарды тексеріпті. Анықталғандай, мұнда мүмкіндігі шектеулі жандардың келіп, мамандардың көмегіне жүгіну үшін тиісті жағдай жасалмаған. Тағы өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштарда жұмыс істемейді. Ал ақпараттық бейнеролик көрсетілуі тиіс теледидарлар мүлдем сөніп тұр екен. Адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жетекшісі аудан басшыларына ескерту жасады. Мақсат – Open Space форматындағы әкімдіктердің сапасын арттыру. Ол үшін жұмысты жүйелі түрде ұйымдастыру керек, дейді Төлеген Байғұлов.
алдағы уақытта жобалық кеңсенің қызметі жоғарыда атап өткен салаларда халықты алаңдатып отырған мәселелерді шешу бағытталады. Менің ойымша тек облыс орталықтарында ғана емес, аудандық, ауылдық жерлерде халықпен де кері байланысты арттыруды қолға алу қажет. Біздер естіп атамыз, аудан округ әкімдерінің арасында да конкурстар ұйымдастырылып жатады. Сол жердегі конкурста ұтып жатады облыс округ әкімдері, бірақ олар қандай сол тұрғындарға, ауылдың тұрғындарына жағдай жасалынды да, соның бәрін алдағы уақытта мониторинг жүргізетін боламыз. Жағажайға барғанда жаға ұстайсыз ба, жасыратыны жоқ, қазір кейбір демалыс орындарындағы жағдай мүлде көңіл көншітпейді. Адамдар өзен көлде шомылады, жақсылап тынығады, бірақ өздерінен қалған дүниелерді жинамай ізім ғайым жоғалады. Яғни қажеттінің бәрін сыйлаған табиғат анаға зиянды заттарды қалдырып, жан жаққа тарасады. Олқылықты түзету қажет. Осындай мақсатпен өңірімізде экологтардың полицейлер мен еріктілердің қатысуымен рейд бастау алды. Акция жайлы әріптесім баяндасын. Елорда маңындағы қызғылт түсті көл жайлы естімеген жан жоқ шығар. Табиғат ана сыйлаған таңғажайып мекен жұрт арасында лезде танымал болды. Тек жаппай ағылған тынығушылар көбей тұзды көп ұзамай құртты. Айналаны ластап, күл қоқысын тастап кетті. Ал бас қала тұрғынының бірі көлігін көлдің қақ ортасына кіргізіп жуса, өзгелері емдік қасиеті мол деп тұзын жинады. Келтірілген залал орасан, ал түйін көп отандасымыз демалу мәдениетінен жұрдай. Алысқа бармай ақ қояйық. Петропавл сыртындағы жағажайлардың бірі бұл. Сиқына қарап, қоқыс алаңы ма дерсің? Қалдықтардың саналуандығы сонша, тұрғындардың жауапсыздығы еріксіз жаға ұстатады. Ішкен жегенінен қалғанды өзімен алып кетуге ерінгендердің артынан Азат Жұмағұл жинап жүр. Әкі белсенді грант ұтып ақшаға қолғаптар мен қоқыс пакеттерін сатып алған. Енді әр сенбі сайын коммуналдық қызметтердің қолы жетпейтін жерлерде тазалық орнатуда. Басты назарында демалыс орындары. Это из-под пива, банки. Пластик бөтелкілермен сыра банкалары өте көп. Оларды жинаудың жарасы жеңіл, ал ең жиіркеніштісі қарбыз бен қауын қалдықтары. Біршама уақыттан кейін олар шіріп, жағымсыз иіс шығара бастайды ғой. Қолмен ұстағанда жүрегің айнейді. Айнысын айнымасын игістен Азат бас тартуды ойламайды да. Қоқыс тол бірден іріктейді. Пластикті бөлік, қағазды бөлік пакетке жинайды. Жинай жүріп, жақын маңда суға түсіп демалып жатқандарға жадынамаларды таратады. Осылайша лақтырылған бір бөтелкенің қоршаған орта үшін қаншалықты зиянды екенін еске салады. Ақпар үшін пластиктің шіру уақыты кемінде 300 жыл, яғни осынша уақыт ол табиғатта улайды деген сөз. Меня многие кто видят, им, видимо, может быть, стыдно становится. Қоқыс толы пакеттерді ұстап жүргенімді көріп, көбі ұялама, әйтеуір өздерінің артынан жинап кетеді. Ал кейбірі назар аудармайды да. Мәселенің бәрі мәдениетке келіп тіреледі. Бұл шаруаны бастауыма не түрткі болды дейсіз ғой. Интернеттен Ресейде осылай өз еркімен жағажайларды тазартып жүрген адамды көріп қалдым. Оның қолынан келсе, мен де осындай іспен айналыса аламын деген ой келді. Бәлкім болашақта менің бастамам да басқа біреудің мұндай жұмысты қолға алуына түрткі болар. Түрткі болса, игі болар еді, өйткені жағажайларымыздағы жағдай мәз емес, экоеріктілердің көмегі ауадай қажет. Тырнақшаның ішіндегі мәдениетті демалушылар қалдырған гүл қоқыс жаз бойы жинала-жинала келе, ақыр алып свалкаға айналады. Бүгін күнге облысы бойынша бізде 684 қоқыс үйінділері анықталған. Олардың жою туралы біз келісім шарт қойып, жергілікті атқарушы органдар сол жұмысты жасап жатыр. Бүгінгі күнде 400-ге жуық қоқыс үйінділер жойылды. Тазалық үшін күресті қоқысты жинамай ақ жүргізуге болады. Қалай десеңіз, жағажай болсын, орман іші болсын, әйтеуір табиғат аясында қалдықтардың үйіндісін байқағандар экология министрлігінің қауырт желісіне хабарласа алады. WhatsApp арқылы фото суретін де жіберу керек. Еске салайық, әкімшілік кодекс бойынша жалпыға орда орындарды абаттандыру ережелерін бұзғандар не ескерту алады, не 53,000 теңгенің айыппұлын арқалайды. Саят Ермек, Айгерім Мұқашева, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.